Шалға елді мекендердің тұрғындары медициналық көмек алу үшін облыс орталықтарына сабылмау керек. Ауыл медицинасын жаңғырту мақсатында үкімет ұлттық жобаны қолға алды. Денсаулық сақтау министрі Ажар Ғинаяттың айтуынша, алдағы 2 жылда 655 медициналық нысан бой көтереді. Онда физиотерапия кабинеті, дәріхана, фельдшерлік, акушерлік және дәрігерлік амбулаторияларды қамтитын заманауи медициналық бекеттер орналасады. Сондай-ақ инсульт және кардиологиялық орталықтар, оңалту, травматология, ортопедия, хирургия және жансақтау бөлімдері ашылады. Медициналық нысандарға 1100 медицина қызметкерін даярлау жоспарда бар.